Көшім арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы өткен ғасырдың орта тұсынан жұмыс жасап келеді. Мекемеде ерекше күтімдегі балалар тәрбиеленіп, ем-дом шаралары жасалады. Ол жұмыстар үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалған. Жаңа жыл қарсаңында Нұр Отан партиясы Бас Қазақстан облысы филиалының жетекшілері осы арнаулы мекемеге арнайы барып, балаларға демеушілердің қолдауымен дайындалған сыйлықтарды табыс етті. Толығырақ тілші әңгімесінде. Бұл арнаулы мекеме негізінен 80 балаға шақталған, қазіргі күні 60 бала ем-дом қабылдап, алаңсыз тәрбиеленуде. Оның 29-ы тек жататын балалар болса, қалғаны жүріп тұра алатындар. Мекемедегі тәрбиеленушілерге 180-ге жуық дәрігерлер мен педагогтар және әлеуметтік қызметкерлер жұмыс жасайды. Арнаулы орталықта қосымша үйірмелер мен спорттық залдар қажетті жабдықтармен толық қамтылған. 6-шы сынып оқушысы Данияр Меңдіғазиев ән айтуды ұнатады. Жанына жақын, жүрегіне жылы тиетін өнері арқасында түрлі байқауларға да қатысып, жүлделі оралып жүр. Мен ән айтқан жақсы көрем, маған ән айтқан ұнайды. Орталықта балаларды емдеп тәрбиелеуге барлық жағдай туғызылған, мемлекет тарапынан қолдау да бар. Арнаулы мекеме болғандықтан балаларға қайырымы бол, қалталы азаматтардың да көмегі қажет ақ. Демеушілер бізге жиі келіп тұрады. Балаларға жаңағы жаздың мезгілінде балаларды демалыс саябақтарына апаруға жаңа демеушілер көмектеседі. Және балаларды мына Оралдағы ойын сауық орталықтарына демеушілер шақырылып сонда осы жаңа жыл уақыттарында жаңағы жаздың уақыттарында балалардың демалыстарын ұйымдастыру үшін жаңа демеушілер келіп өздерінің демеушіліктерін көрсетіп отырады. Осы мекемеге Нұр Отан партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалының жетекшілері арнайы барып, мерекемен құттықтады. Орталықтың жай күйімен танысып, сыйлықтар табыс етті. 20 партиялы жобасы кәсіруғыда, соның бірі осы кедергісіз келешек жобасы. Осы жоба аясында біздер мүмкіндік шектеулі жандарға, соның ішінде мүмкіндік шектеулі жанды балаларымызға көмектер көрсетіп отырамыз. Міне бүгін осы мереке қарсаңында 20 қайырымды іс партияның акциясы аясында осы арнайы мекемеге келіп балаларға бір ерекше көңіл күй сыйлау үшін келіп отырмыз. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Едеріп, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.